Құрметті Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің оқытушылары мен білім алушылары! Коронавирустық пандемияға және Қазақстан Республикасында төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты біздің университет 2020 жылдың 16 наурызынан бастап қашықтан оқыту технологияларына көшті. Қашықтан оқыту технологияларын қолдану арқылы сабақтар кестеге сәйкес онлайн және офлайн режимінде Totumus автоматтандырылған ақпараттық жүйеде, Moodle қашықтан оқыту жүйесінде және де UniHub жазбаша жұмыстарды тексерудің автоматтандырылған жүйесі арқылы жүзеге асырылады. Бұл жүйелерге университет сайтының басты бетінен кіре аласыздар. Жоғары сапалы онлайн сабақтар мен кеңестер өткізу мақсатында кері байланыс орнату үшін Zoom, Skype платформалары арқылы веб-конференцияларды пайдалануға болады. Университет сайтының басты бетінен қашықтан оқыту технологияларын қолдана отырып, сабақты өткізуге арналған қашықтан оқыту бөлімінде нұсқауларды таба аласыздар. Zoom-мен жұмыс жасау барысы бойынша нұсқаулықтар деген бөлімде бейнеконференциялар мен онлайн кездесулерді өткізу қызметімен танысасыздар. Сонымен қатар бұл бетте профессорлық оқытушылар құрамына арналған, білім алушыларға арналған және UniHub платформасында жұмыс жасау нұсқаулықтарымен жүктеп, бейнероликтер көре аласыздар. Бұдан басқа университет сайтында негізгі әдебиеттер орналастырылған кітапхана бөлімінде барлық білім беру бағдарламалары бойынша электрондық ресурстарға қол жеткізе аласыздар. Назарларыңызға рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз.